Педагог мамандарға сұраныс артып, мұғалімдердің жалақысы 2 есе көбейет. Студенттердің шәкіртақысы 2 есе, магистранттар мен докторанттардың шәкіртақысы 1,5 есе көбейіп. Алдағы 5 жыл ішінде білім гранттары 50%-ке артатынында педагогтар құптап отыр. Партия құрылтайына онлайн форматта қатысқан қызылордалықтар, сондай-ақ ел аумағында жаңадан 800 мектеп салынып, апатты және 3 ауысыммен оқытатын білім ошақтарының мәселесі толық шешілетіндігіне қуанышты. Бұл ретте алдымен ауыл мектептерінің дамуына ерекше көңіл бөлінбек. Сонымен қатар, жаһандық білім және инновациялық жүйеге енген заманауи зерттеу университеттерінің ашылуы сапалы мамандар даярлауға мүмкіндік береді, дейді ағартушы қоғам өкілдері. Назарбаев университеті іспеттес екі өңірлік зерттеу университеттері ашылады деген мына ұсыныс ол біз үшін алға ұмтылуға, яғни университетті ғылыми зерттеу бағытында жұмыс жасауға үлкен серпін береді деп есептеймін.